Кішкентай балалар көретін болса, ол бейнежазбаларды үлкен ересек адамдар, үйде науқас адамдар. Сондықтан ол мәселені алдағы уақытта шеше жатармыз. Онда бүгінгі жұмысымыз аяқталды. Ертең сағат 10-ға дайындалыңыздар, 10-нан кешікпей келіңіздер. Онда куәлардан жауап алып бастаймыз. Куәлардың бәрін келуін қамтамасыз ету сот отырысының қатысы мемлекет. Так, танысамыз, иә, қараңыз. Өз қарайсыздар. Иә. Иә. Иә, күте тұрыңыз, күте. Қорғауындағы Сәрсенбалиевті қазіргі күнде мына сот, бас сот талқылауында мен, адвокат Жұмабаев Асан Жұмабаевич, қорғап жатырмын. А сотқа дейінгі тергеп тексеру кезінде екі адвокат болғанбыз ол кезде. А қазіргі таңда өздеріңіз көргендей, сот залынан көріп отырсыздар, соттың басталғаннан бері барлығында да мен өзім, жеке өзім қорғап жатырмын. Оны ақтауға негіз бар ма? Енді ол адам қазір қандай болмасын қылмыстық құқық бұзушылық бойынша сот, қазіргі таңда ол сотталушы болып отыр. Ол сотқа дейінгі тергеп тексеру кезінде ол күдікті болып танылған болатын. А қазіргі кезде оның кінәлі ме, кінәсіз бе, оның кінәлі деуге әлі болмайды, себебі оны тек қана соттың құзыретімен сот шешеді. Ол ақтала ма, ақталмай ма, оның бәрін тек қана сот шешеді. Қазіргі уақытта оның кінәлі, кінәлі емес деп қарауға болмайды әлі. Оны тек қана сотпен шешіледі. Әзірге екінші адвокат жоқ, тек қана өзіңіз қарап. Иә, бір өзім қорғаймын. Саламатсыз ба? КТК Саламатсыз. телеарнасы, Жанат Молдашева. Сіз мемлекет тарапынан деп бастапқыда айттыңыз, иә? Кейіннен сізді қызметіңізді жалдап алған екен. Туыстары ма, әлде сотталушының ата анасы ма? Жалпы Кім? маған Білуіңізге болады ма? әуелде қойылған сұрақ не корректный болған жоқ, себебі ол жалданды ма, жалданбады ма деген сұрақ дұрыс емес негізінде. Жоқ, ол қоғамдық Адвокат резонанс, ол бәрі де, адвокат әрбір Қазақстан Республика Конституциясының 16-бабында көрсетілген, әрбір қылмыстық құқық бұзушылық жасаған адам ол қорғануға Оның бәрін құқылы білеміз, құқылы кешірім сұраймын, Сондықтан да сіздің оның сөзіңізді енді бөлейін, оның сондықтан бәрін сұрақты білеміз. дұрыс Бұл дұрыс үлкен қою керек. қоғамдық резонанс туғызып жатқасын, бұған кез келген мәлімет ашық айтылуы керек. Адвокат Енді сіздің сұрағыңызға сіздің жауап ойыңызша, берейін. Адвокат Енді сіз өзінің мемлекеттік адвокаттың қорғаушы өзінің емессіз ғой, иә? Адвокаттың өзінің құқығы бар. Про боно дейтін қызметі бойынша адвокат әлеуметтік көмек ретінде, қоғамдық негізде, қайырымдылық негізде тегін көмек көрсете алады. Мен сол Сіз тұрғыда қандай қазір негізде? мен сол про боно бойынша, қызметі бойынша мен қазір тегін қызмет көрсетіп отырмын. Тегін Иә, қызмет. тегін қызмет, бірақ ол бойынша Көмектесіп жасалған отырсыз, иә, иә, көмек сотталушының ретінде, иә, туыстарына көмек ретінде. үзбейді. Иә, көмек ретінде, әлеуметтік көмек дейтін бар. Әлеуметтік көмек, қайырымдылық негізде көмек жасауға болады. Ол бойынша жасақталған, бұның туысқандарымен жасақталған келісімшарт бар. Сіз сонда сотталушының Тегін көмек иә, жасап тегін жатыр. көмек беру деген Тегін қандай да көмек. бір қорғаушы сіз, не, қандай негіз болды қорғауға? Қандай? Мен сізге түсіндіріп айттым, Қазақстан Республикасының Иә, оны Конституциясының біліп он тұрмыз енді. алтыншы Қандай да бір бабында істі алар кезде кез келген қорғаушы адвокат бір нәрсеге сүйенеді ғой. Мүмкін, сіз кінәсіз деп есептейтін боларсыз, иә? Мен ол турасында тағы да қайталап айтайын: бұны қазіргі кезде Сәрсенбаев әлі кінәлі болып танылған жоқ, оны кінәлі деп айтуға Жоқ, болмайды. мойындады ғой айыбын. Мойындай берсін, бірақ та оны соттың құзыретінде, оның қандай, кінәлі ме, кінәлі емес пе, оны тек қана ең сот шешеді оны тек қана. Ол, қазіргі уақытта оны кінәлі деп әлі айтуға болмайды. А сіз әлі айта алмайсыз кінәлі деп, иә? Мен де әлі айта алмаймын, мен де әлі айта алмаймын, иә. Ол қазіргі уақытта өзінің сот бас соттың алдын ала тергеуінде алдын ала ол айтқан болатын, өзінің кінәлімін деп айтқан жоқ. Ол өзі қандай жағдай болғанын, бұл оқиғаға оның қандай қатысы бар екенін тек қана мәлімдеген болатын. Оның кінәлі, кінәсіз екендігін тек қана сотпен шешіледі. Жоқ, мойындады ғой енді, сіздің бұйрықтан ғой, сомкында ғой. Енді ол әрине, әзірге енді ол мойындау дегенде ішінара мойындау бар, мойындамау бар, мойындау бар да. Соның әлі енді толыққанды ертең өзінің жауабын береді, сол кезде ол анықталады осы. Келесі сот процестерінде оның жауап табылады, сол кезде ол толық ол бойынша өзінің мәлімдейді. Сіз енді ашумен жасадым.